Екінші сыныптың жұмыс дәптері. Біз 39-беттегі үй тапсырмасының жауабын айтатын боламыз. 39-бет. Дені саудың жаны сау. Мектептегі өмір. Бірінші, сабақ кезіндегі немесе сабақтан тыс уақыттағы әрекеттердің суретін сәйкестендір. Бұл жерде сабақтан тыс. Сабақтан тыс бұл қыздар ойнап жатыр табиғат аясында. Екінші, мәре дейді. Мәре бұл жерде тоже сабақтан кейінгі ойналатын ойын, шаңғы теуіп жатыр. Екінші, сабақта. Сабақта бұл балалар баскетбол ойнайды және футбол ойнайды. Келесі екінші тапсырма: жол қауіпсіздігі ережелерін жаз. Жүріп келе жатқан көлікте әрқашан ұстағыштарды ұстау керек. Көлікте қауіпсіздік белгісін, белдігін тағып, есіктің тыс жағында ғана отыру керек. Үшінші, мектептегі тәртіптің рұқсат етілген және рұқсат етілмеген тыйым белгілерінің суретін сал. Кітап оқу, дәптерге жазу жазу. Екінші, ұялы телефонды пайдалану, бұл дұрыс емес. Сабақта естіген және көргенімнің бәрін басқаларға айтамын және өзім өмірде қолданамын.